Қайырлы күн 11 сынып білім алушылары. Дүниежүзі тарихы пәнінен қарастыратын кезекті сабағымыздың тақырыбы экономиканың аралас түрі деп аталады. Сабақтың барысында сіздермен бірге экономиканың аралас түріне тән ерекшеліктері туралы ақпарат аламыз. Экономиканың аралас түріне тән белгілерді анықтай отырып, оған көшудің себептерін зерттейміз. Экономиканың аралас түрінің модельдерін салыстыратын боламыз. Аралас экономика мемлекеттік және жеке кіріс алуға бағытталған қызметтің еркін және тең құқықты болуын сипаттайтын экономикалық жүйе. Экономиканың аралас түрі 1930 жылдары ағылшын экономисі Джон Мейнард Кейнстің мемлекеттік тапсырыстарды жеке коммерциялық кәсіпорындарға беру нәтижелері мен шарттарын бір жүйеге келтіру негізінде жасалды. Америкалық экономист Пол Энтони Самуэльсон Кейнстің еңбектеріне сүйене отырып, өзінің теориялық зерттеулерінде аралас экономика ұғымын енгізді. Аралас экономиканың мемлекеттік міндеті. Мемлекет бірқатар міндеттерді атқарады. Оның негізгілеріне келесі мәселелер жатады: қаржылық, акциздік және салық саясатын реттеу, монополияға қарсы реттеу, дотациялар мен жәрдемақылар белгілеу, заңнамалық негізді қалыптастыру, мемлекеттік меншікті пайдалану және ұстап тұру, сыртқы сауда саласын бақылау, кірістерді бөлу. Мемлекет экономиканың бір бөлігі болып табылатын тұтынушылық, ғылыми зерттеу, банк, әлеуметтік қоғамдық, кедендік, еңбек және басқа да салаларды реттеуді жүзеге асырады. Аралас экономика түріне өту. 1990 жылдардың басында Кеңестер одағы ыдырап, бұрынғы социалистік мемлекеттер жоспарлы экономиканы қайта құрылымдай бастады. Нәтижесінде жағымсыз құбылыстар пайда болды. Олар: шаруашылықтың барлық саласын ауыр дағдарысқа ұшыратқан инфляция, өндірістің төмендеуі және бағаның көтерілуіне байланысты сұраныстың шектелуі, жұмыссыздықтың пайда болуы, жинақ көлемінің және инвестициялық белсенділіктің төмендеуі, шаруашылық өмірін реттеуде мемлекет мүмкіндіктерінің әлсіреуі, табыстың дифференциялануы, әлеуметтік жіктелу. Бүгінгі таңда аралас түрдегі заманауи нарықтық экономика бұрын-соңды болған жүйелердің ең үздігі. Оның негізгі ерекшелігі онда түрлі экономикалық жүйелердің сәтті үйлесім табуында. Таза капиталистік және әміршіл-әкімшіл экономика, бірақ таза капитализмнің негіздері басымдыққа ие. Ол әлдеқайда өміршең, сыртқы және ішкі жағдайларға бейім, қолайлы болып келеді. Аралас экономиканың жетістіктері: ресурстарды тиімді пайдалану мен өндірушілердің экономикалық еркіндігі. Аралас экономика ресурстарды анағұрлым тиімді пайдалануды талап етіп, заманауи жаңа технологияларды енгізуге ықпал етеді. Кәсіпкерлер мен жұмысшылар саладан салаға басқарушылардың шешімімен емес, өз еріктерімен ауыса береді. 1950-1980 жылдары аралас экономиканың неоэтатистік, неолибералды және орталықтандырылған келісім модельдері жасалды. Олардың әрқайсының ерекшеліктеріне жеке-жеке тоқталайық. Неоэтатистік модель. Франция. Мемлекет экономиканы арнайы жоспарлар арқылы бағыттады. Ірі салалар, яғни энергетика, көлік, банк ісі мемлекеттік бақылауда болды. Мысалы, үкімет автомобиль, авиация және атом энергетикасын дамытуға қаржы бөлді. Ұлыбритания. Соғыстан кейін көптеген маңызды кәсіпорындар мемлекет меншігіне өтті. Темір жол, көмір өнеркәсібі, электр энергиясы сияқты салалар ұлттандырылды. Мысалы, мемлекет темір жол жүйесін басқарып, халыққа қызмет көрсетуді қамтамасыз етті. Италия. Мемлекеттік сектор мен жеке бизнестің ынтымақтастығы күшейді. Оңтүстік Италияның дамуын қолдау үшін мемлекеттік инвестициялар жасалды. Мысалы, мемлекеттік инфрақұрылымы, жолдар, зауыттар салуға қаржы жұмсалды. Жапония. Мемлекет өнеркәсіпті жанама түрде басқарды және экспортты қолдады. Үкімет пен ірі компаниялар
бірлесіп жұмыс істеді. Мысалы, электроника мен автомобиль өндірісіне қолдау көрсетіліп, кейін Жапон тауарлары әлемдік нарықта жетекші орын алды. Қорытынды: бұл елдердің бәрінде мемлекет нарықты толық алмастырған жоқ, бірақ экономиканың дамуын жеделдету үшін жоспарлау, инвестициялау және стратегиялық салаларды қолдау арқылы белсенді роль атқарылды. Бұл тәсіл неоэтатизм деп аталды. 1950-1980 жылдары ақш пен Германия Федеративтік Республикасы экономикасында неолибералды модельдің негізгі идеясы мемлекеттің экономикаға тым көп араласпауы, жеке кәсіпкерлік пен нарықтық бәсекеге еркіндік беру еді. ақш-тағы неолибералды модель: жеке кәсіпкерлерге кең мүмкіндік берілді, ірі компаниялардың дамуына жағдай жасалды. Нарықтағы бәсекелестік экономиканың қозғаушы күші деп саналды. Мысалы, егер адам автокөлік шығаратын зауыт ашқысы келсе, мемлекет оған кәсіп ашуға кедергі жасамайды. Компания өз өнімін өзі шығарып, бағасын нарыққа қарай белгілейді. Мысалы, Ford Motor Company немесе General Motors сияқты компаниялардың дамуына еркін нарық ықпал етті. Германия Федеративтік Республикасындағы неолибералды модель: әлеуметтік нарықтық экономика қағидасы қолданылды, нарық еркіндігі сақталды, бірақ мемлекет халықты әлеуметтік қорғауға да көңіл бөлді. Экономикалық өсу мен әлеуметтік тұрақтылық қатар жүргізілді. Мысалы, зауыт иесі өз кәсібін еркін жүргізеді, бірақ мемлекет жұмысшыларға зейнетақы, әлеуметтік сақтандыру және жұмыссыздық бойынша көмек көрсетеді. Сондықтан әрі бизнес дамиды, әрі халықтың тұрмысы қорғалады. Қорытынды: ақш-та неолиберализм еркін кәсіпкерлік пен бәсекеге көбірек мән берсе, Германия Федеративтік Республикасында нарық еркіндігі әлеуметтік қорғаумен ұштастырылды. Осы саясаттардың нәтижесінде екі елде соғыстан кейінгі кезеңдегі экономикалық тұрғыдан қарқынды дамыды. Орталықтандырылған келісім моделін ұстанған елдер Швеция, Нидерланды, Австрия және Бельгия еді. Негізгі идеясы: мемлекет, жұмыс берушілер және кәсіподақтар бірге келісіп, жалақы, еңбек жағдайын және әлеуметтік саясатты реттеп отырды. Осылайша ереуілдер азайып, экономика тұрақты дамыды. Мәселен, Швецияда мемлекет, зауыт иелері және жұмысшылар бірге келісім жасады. Егер зауыт жұмысшылардың жалақысын көтергісі келсе, бұл мәселе кәсіподақтармен келісіліп шешілді. Нидерландыда әртүрлі топтар өзара ымыраға келуге тырысты. Жалақыны көтеру кезінде жұмысшылар да, кәсіпкерлер де экономиканың мүмкіндігін ескерді. Австрияда әлеуметтік әріптестік жүйесі болды. Үкімет пен кәсіподақтар бағаның және жалақының күрт өзгеруіне жол бермеуге келісті. Бельгияда экономикалық шешімдер келіссөз арқылы қабылданды. Жұмыс уақыты немесе еңбекақы туралы мәселелер келісім үстелінде шешілді. Қысқаша ерекшеліктері: жалақы мен еңбек жағдайлары келісім арқылы белгіленді. Кәсіподақтардың рөлі күшті болды. Мемлекет экономикаға үйлестіруші ретінде қатысты. Әлеуметтік тұрақтылық сақталды. Қарапайым салыстыру: еркін нарықтық модель Америка құрама штаттарында компаниялар өз бетінше шешім қабылдайды, бәсекеге көбірек мән беріледі, мемлекеттің араласуы аз. Ал орталықтандырылған келісім моделі: шешімдер келіссөз арқылы қабылданады, әлеуметтік келісімге көбірек мән беріледі, мемлекет келісімдерді үйлестіреді. Қорытынды: 1950-1980 жылдары Швеция, Нидерланды, Австрия және Бельгия экономикасында орталықтандырылған келісім моделі қолданылды. Бұл жүйеде мемлекет, кәсіпкерлер және жұмысшылар бірлесіп әрекет етіп, экономикалық өсім мен әлеуметтік тұрақтылықты қатар қамтамасыз етуге тырысты. Мысалы, жалақыны көтеру, жұмыс уақытын белгілеу немесе әлеуметтік төлемдер мәселелері көбінесе орталық келісім арқылы шешіліп отырды. Экономикалық дамудың қазақстандық моделі:
Кеңестер одағы ыдыраған соң Қазақстан аймақта алғашқылардың бірі болып, нарықтық қағидаттар негізінде ұлттық экономикалық модельді қалыптастыра бастады. Қазақстан 2030 стратегиясы мемлекеттің іргетасын қалау 1997 жылы қабылданды. Ол кезде ел экономикалық дағдарысты бастан кешіріп жатқан еді. Басты мақсаты тәуелсіздікті сақтап қалу, шекараны бекіту, ішкі тұрақтылықты ұстап тұру және нарықтық экономиканы, яғни зауыттар, мұнай өндіру, шетелден инвестиция тартуды аяққа тұрғызу. Қорытынды: бұл бағдарлама мемлекеттің іргетасын қалап берді. 2012 жылы бағдарламаның негізгі мақсаттары мерзімнен бұрын орындалды деп жарияланды. Қазақстан 2050 стратегиясы озық елдер қатарына қосылу. 2012 жылы 2030 бағдарламасы аяқталған соң қабылданды. Басты мақсаты әлемдегі ең дамыған 30 мемлекеттің қатарына кіру. Неге мән беріледі? Енді тек мұнай мен қазба байлыққа сеніп отырмай, жаңа технологияларды дамыту, кәсіпкерлікті қолдау, халықтың білімі мен денсаулығын жақсарту және цифрландыру. Қысқаша түйін: 2030 бағдарламасы қиын-қыстау кезеңде елді аман алып қалды. Мемлекет ретінде қалыптастыру үшін жұмыс істесе, 2050 бағдарламасы сол қалыптасқан елді бай, мықты әрі әлемдік бәсекеге қабілетті мемлекет етуге бағытталған. Тапсырма: мәтінді оқып, қорытынды жасаңыздар. Үйге тапсырма: кестені толтырыңыздар.